Терезесі сынық, есіктері жоқ, қаңырап бос қалған ғимараттың ертегіне алаңдап, көмек сұрап, 20-шы шағын ауданның тұрғындары көп жыл жүрді. Көптің көкейінде жүрген осы мәселе қалалық әкімдікте қарастырылып, қайта жаңғыртылу туралы шешім қабылданды. Бүгінде бұл нысанның жөндеу жұмыстары қызу жүруде. 255 балаға шақталған екі қабатты ғимаратты мердігер кәсіпорын ел тәуелсіздігіне орай тарту етпек. На сегодняшний день мы месяц как работаем. Мында қоқыс өте көп болды. Міне бір ай болды жұмыс істеп жатқанымызға. Қазір күні сантехника жағынан жұмыс қызу жүруде және есік әйнектерді монтаждап жатырмыз. Ендігі жұмада нысанның сыртын жөндеуге кірісеміз. Ең бастысы бізде жұмыс істеуге деген ынтамыз бар. Ендігі аптада нысанның сыртын жөндеуге кірісеміз. Ең бастысы бізде жұмыс істеуге деген ынтамыз бар. Сондықтан діттеген мақсатымызға жетеміз деп ойлаймын. Ел тәуелсіздігіміздің 25 жылдығында есігін айқара ашпақпыз. Күннің күрт суып кеткеніне қарамастан құрылыс жұмыстары қыза түскен бұл нысанда күнделікті 120-дан астам адам еңбек етеді. Күрделі қайта жөндеуді өткізуді қолға алған мердігер кәсіпорын бүлдіршіндердің игілігі үшін аянбай тер төкпек. Благоустройство, асфальт, брусчатка. Бұл жерде күннен қорғанатын көлеңкелі күркілер орнатылып, аула толық асфальттанып, көгалдандыру жағы да қарастырылмақ. Міне күні кеше ғана қоршауларды тұрғыза бастадық. Қазіргі стандарттарға сай ойын алаңқайлары, сырғанақ, әтпеншек, яғни бәрі жоспарға сай жасалынып орындалмақ. Бір ай ішінде жұмыстың бір шамасы тыңдырылған. Бас мердігердің пайымдауынша қайта жаңғырту жұмыстары сапалы орындалуда. Ендіше ел тәуелсіздігінің 25 жылдығында тағы бір балабақшаның ашылуына куә болмақпыз. Ал бұл жағымды жаңалықты қалалықтар тағатсыздана күтері анық.